Сәлеметсіңдер ме балалар, менің есімім Байтасова Олжан. Бүгінгі біздің өтетін сабағымыз құрылыс сызбалары деп аталады. Құрылыс сызбаларының ерекшеліктері, құрылыс сызбаларындағы қасбет, жоспар және тілік. Құрылыс материалдық өндіріс саласы. Негізінен әртүрлі үйлер мен ғимараттарды салумен, салынып жатқан нысандарды іске қосуға байланысты жабдықтарды монтаждаумен шұғылданады. Құрылысқа үйлер мен ғимараттарды жөндеуге байланысты жұмыстар да жатады. Құрылыс ашық жерде және әртүрлі табиғи ортада жүргізіледі. Біздің айналамыздағы аспан тіреген зәулім үйлерді, шағын ғана саяжай үйлерін, зауыттарды, спорт кешендерін, аялдамаларды, барлығын құрылыс сызбаларынсыз тұрғызу мүмкін емес. Ең алдымен кез келген құрылыс жобалаудан басталады. Содан соң жұмыс сызбалары орындалады. Ғимараттардағы сәулет құрылыс сызбаларының негізгі қасбеті, жоспары және оның жасалған тілікбеті болып табылады. Олар ғимараттың сәулеті нысанды жобалау және оның өлшемдері, қолданылатын материалдары мен негізгі элементтері туралы толық мағлұмат береді. Қасбет дегеніміз ғимараттың алдыңғы көрінісі. Негізгі қасбет бұл ғимараттың көше жағынан қараған көрінісі, сол және оң жақ көріністері, жанынан қарағандағы қасбеті. Артқы көрініс аула қасбеті. Қасбеттерді кішірейтілген масштабтарды орындайды. Негізгі масштабтар ол 1:50, 1:100, 1:200, 1:400 және 1:500. Мінеке бізде құрылыс сызбалары екі топқа бөлінеді. Олар инженерлік құрылыс сызбалары, сәулет құрылыс сызбалары. Бізде инженерлік құрылыс сызбаларына жатады екен көпір, жер асты жолдары, бөгеттер, каналдар, шахталар және жолдар жатады. Ал сәулет құрылыс сызбаларына азаматтық құрылыс, өнеркәсіп сызбалары жатады екен. Бізде құрылыс сызбаларының негізгі элементтеріне жоспар, қасбеті, сызба нұсқасы және тілікбеті жатады екен. Тілік дегеніміз вертикаль жазықтықпен ойша қиғандағы ғимарат кескіні. Тілікті жасаудың өзі бөлменің ішкі интерьерін, құрылысын және қабаттың биіктігін көрсетуге бағытталған. Тілікте биіктік белгілер көрсетіледі. Мұндағы биіктік белгілер нөлдік жазықтықтан ең биік жеріне дейінгі арақашықтық. Ал нөлдік белгі бірінші қабаттағы еден деңгейі. Осыдан биігі полюс, төмені минус таңбаларымен және метрмен белгіленеді. Ғимараттың биіктік өлшемі жер деңгейінен ең биік төбесіне дейінгі арақашықтық болып есептеледі. Есік ойық жармасы мен ойық жазықтығының көлбеулігі сызбада қабырғаға тікбұрыштап кескінделеді. Есік жармасын жоспарда 45 градус бұрышпен орналастыруға, ал тығыз орналасқан сызбаларда 30 градус бұрышпен орналастыруға рұқсат етіледі. Серіппе ілмегі бар есіктер үшін есік жармасы бұрышының көлбеулігі әрқашан 90 градус болады. Жоспарда және тіліктерде баспалдақ сатыларын да көрсетеді. Мінеке бұл жерде бізге сұрақ берілген. Сәулет құрылыс сызбасына жатады. Бұл жерде үш нұсқаны көріп тұрмыз. Арасынан дұрыс жауапты табу керек. Көпір, өнеркәсіп сызбалары және жер асты жолдары. Бұл жердегі біздегі дұрыс жауап өнеркәсіп сызбалары болып табылады екен, сәулет өнеріне жататын. Жоспарда және тілікте қосымша санитарлық, техникалық жылыту құрылғыларының, сондай-ақ қолданылатын әртүрлі материалдардың шартты белгілермен кескіндейді. Мінеке бізде бұл жерде суретте шартты белгілер көрсетілген. Мінеке